халқымыздың рухани өмірі мен музыкалық мәдениетіндегі Шәмші Қалдаяқовтың алатын орны ерекше. Шәмші Қалдаяқов алты алашқа әйгілі қазақ халқының ұлттық мақтанышына айналған ұлы композитор. 15 тамыз вальс падишасының туған күніне орай әзірленген әріптесінің бейне материалына назар салыңыздар. Ұлттық жаңғыру деген ұғымның өзі ұлттық сананың кемелденуін білдіреді. Елбасының рухани жаңғыру болашаққа бағдар жобасында айтып кеткенде, салт-дәстүрлеріміз, тіліміз бен музыкамыз, әдебиетіміз бір сөзбен айтқанда ұлттық рухымыз бойымызда мәңгі қалуы тиіс. Бүгін ән жанрының майталманы, тума талант Шәмші Қалдаяқовтың туылған күні. Есімі аңыз болып кеткен бірегей өнер иесі ұлттық мәдениетіміздің сақталуына, қазақ музыкасының бүгінгі күнге жетуіне зор септігін тигізді. Арада бірнеше әндер жазылып жатты ғой енді. Бірнеше әндер жазылып жатты. Композиторда факультетте оқыған балаға үйге тапсырма ретінде беріледі. Фортепиано пьесалар жазу керек басқа. Шығармалар жазылу керек әннен басқа. Тума таланттың өлмес мұрасын кейінгі ұрпақтың бойында сақтау мақсатында жыл сайын аймақта республикалық байқаулар өткізіліп тұрады. Шығармашылық дарын иесінің туындылары лирикалық назылығымен, әуенділігімен ерекшеленеді. Оның шығармашылық жағынан сіңірген еңбегі қазақ эстрадалық әндердің әуенін ұлттық нақышпен құнарлануына, яғни халықтық қайнармен қабыстыруында жатыр. Адамның әсіресе тума таланттың ғұмыры жұмбақ сырларға, бұрылыс қалтарыстарға толы болған. Жасырып жабатын жоқ Шәмші Қалдаяқов та солай өмір кешкен. Айталық өзі керемет композитор бола тұра, Қазақстан комсомолы сыйлығының лауреаты атанса да, Қазақстан композиторлар одағына мүше бола алмады. Шәмші Қалдаяқов соған қарамай 50-ші жылдардың екінші жартысындағы қысылтаяң замандармен, одан бергі коммунистік кезеңнің өзінде 19-ші ғасырдағы Біржан, Ахан сияқты сал серілерде ғұмыр кешті. Шәмші Қалдаяқов ешқандай қиыншылықтарға мойымай, елдің сүйіспеншілігіне бөленіп, халықтың аялы алақанында тербелді. Шәмші Қалдаяқов кішіпейіл, қарапайым, көпшіл адам болған. Ол ешқашан кісімсуді, менменсінуді білмеген. Оның ұлылығы да осы қасиетінде болған деседі. Ахмет Саттар, Абдилла Рамазан, Айға қоғамдық телеарнасы.